сәлем баршаға жаңа оқу жылының басталуымен барлықтарыңды құттықтаймын егер алдыңғы жылы менімен бірге болған оқушылар болса комментарияде міндетті түрде қол көтеріп қойыңыздар Ал жоқтар жоқ болса ә, каналға міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар өйткені мен біз ә, мектеп қабырғасында болатын барлық сабақтарды бірге оқып қамтып отырамыз яғни ағылшын пәнінен бұл сынып бұл модуль яғни бесінші сынып төртінші сыныпқа қарағанда міндетті түрде күрделірек болады бірақ сабақтарды қалдырмастан мұқият қарап отырсаңыз бірге оқып отырсақ ә, ешқандай да қиындық тудырмайды қайта ағылшынымызды шыңдап алатын боламыз ендеше сабағымызға кірісейік бірінші модуль бірінші сабақ бізде home away үй және үйден тысқары яғни бұл сабақта біз үйге байланысты үйдің айналасында бар барлық заттармен танысатын боламыз яғни жаңа сөздер текст мәтінмен жұмыс және әрине грамматикамен жұмыс болады бірден жаңа сөздерден бастайық кәпберд шкаф синк раковина куке газ next sailing потолок яғни төбе Bedside cabinet, диванның жанында тұратын сөре Bed, диван pillows, жастық Wall, қабырға немесе стена дейміз fireplace камин немесе пеш фло пол mm, window, терезе соуфа диван Next, mirror айна Toilet. унитаз Житхана немесе ош безин жуынатын раковина Stairs. тепшек немесе қабат Door. есік Okay, next 1 a reading look at the pictures what can you see What these buildings look like read and listen to find out ә, текстті оқимыз суреттерге қарайықшы неге ұқсайды екен е? және бұлар не екен қазір танысатын боламыз A. in china there is a great building for music fans it is an office it is in the shape of a piano with a violin in front of it there is a lift inside the violin to take people up to the next floor it has got a lot of windows but it hasn't got any bedrooms or kitchens бұл ғимарат қытайда орналасқан бұл музыканың үлкен фанаттары үшін Ө, бұл үй емес офис екен және бұл ә, пианиноның формасында салынған офис және пианиноның алдында скрипка ә, мүсінінде салынған офис екен бұл жерде лифт бар Үм, скрипка бөлімінде ол адамдарды келесі қабатқа көтеру үшін екен және бұл жерде көптеген терезелер бар бірақ ешқандай жатын бөлмесі немесе асхана жоқ next jen sonkis house in Malawi, africa is a football fans dream home the four story house has got a bathroom, a kitchen a bedroom and a living room it has also got a great view from its windows The outside is all metal and the inside is all wood. So the house is cool in the summer and warm in the winter. Why is Jen's house so special? It is in the shape of a football. Maybe I am crazy, but I love football, Jen says. Jen Song an in Malawi, Africa. Ө, ол футболдың фанаттарының армандаған үйі үй төрт қабатты және ода жуынатын бөлме асхана жататын бөлме сонымен қатар қонақ күтетін бөлме де бар екен сонымен қатар терезеден керемет көріністі көруге болады екен үйдің сырты ұм, темірден іші барлық жері ағаштан екен сондықтан үй жаздың күні салқын қыста жылы болады Ə, бұл үй несімен ерекше деп ойлайсыз үйдің формасы футбол яғни футбол добының формасында мүмкін мен ақымақпын бірақ мен футболды жақсы көремін дейді джен next read the text and mark the sentences true false or doesn't say first the piano house has got four rooms it doesn't say yes there is a lift in the violin yes it's true it has got a living room no it's false it hasn't got next jen's house is in china no it's false jen's house is in africa yes it has got four floors it's true it is an office no it is home next in three minutes write two things you remember from each text tell your partner үшінші тапсырма ауызша екен дегенмен екі сөйлемді жазып өтейік яғни есіңге қалған екі сөйлемді әр тексттен жаз дейді кітапқа қарауға болмайды first it is an office in the shape of piano with a violin in front of yes next uh, this house in shape of a football in the three minutes write a few sentences about your ideal house use the words in the list tell the class төртінші тапсырмада осы текст сияқты өзіміздің армандаған ә, ерекше үйімізді жазады екенбіз және астында тірек сөздер бар сол сөздерді қолдана отырып әркім өзінікін жазсын менде мұнда өзімнің ә, идеалымдағы үйді жазып өтейін i want to live in the house is in the shape of a pink cake because i love cakes it has got big rooms also great views uh, of the windows it has got big garden and fireplace in the living room ә, мен үлкен розовый торт үйде тұруды қалаймын күлкілі иә өйткені мен тортты жақсы көремін оның үлкен бөлмелері және үлкен терезесі бар Ә, терезеден әдемі табиғатты көруге болады сонымен қатар бақшасы бар және қонақ бөлмесінде ә, пеш бар next vocabulary. келесі жаңа сөздер екен жаңа сөздерді айтып ә, қазақшасымен бірден таныстырып өтейін иә first poster картинка wardrobe, гарди, гардероб немесе киім тұратын шкаф Pillows – жастық Bookcase – кейс кітап сөресі Desk – жұмыс үстелі баз ванна mirror – айна next Sink – раковина Cooker – газ Fridge – тоңазытқыш Table – стол Chair – орындық Painting – картинка Armchair диван бір адам отыратын диван капет кілем Софа, диван үлкен диванды айтамыз кашнс диванның үстінде тұратын жастық күртенс перде стерс қабат немесе тепшек, лестница next exercise 7. жетінші тапсырмадан бастап орындайық бес пен алты қазір ғана біз айтып өткен жаңа сөздер екен жетіде бөлмеге қараймыз суретке және қайсы зат қай бөлмеде тұрғанын жазады екенбіз for example there is a wardrobe in the bedroom жатын бөлмесінде гардероб орналасқан яғни қайсы зат қай бөлмеде орналасқанын жазып шығады екенбіз окей okay, let's begin there is a poster in the bedroom There is a pillow in the bedroom. There is a bookcase in the bedroom. Next, there is bath in the bathroom and there is mirror in the bathroom. There are sink, cooker, fridge, table, chair, armchair, painting, carpet, sofa, curtains and cushions in the kitchen and living room yes next exercise 8 сегізінші тапсырмада өзіміздің идеалымыздағы жататын бөлмемізді жазады екенбіз яғни жататын бөлмемізде не болғанын қалаймыз соларды жазып шығамыз my ideal bedroom has got a bed of course there is a A book bookcase and wardrobe in my bedroom and my bedroom is cool міне осымен бүгінгі тапсырманы аяқтадық бірінші A тапсырманы модулін модульдің бірінші ын аяқтап шықтық түсініксіз жерлер болса міндетті түрде комментарийде сұраңдар мені көріп жүрген тыңдап жүрген оқушылар біледі комментарийде міндетті түрде жауап беріп түсіндіруге тырысамын және ә, видеоны монтаждағаннан кейін YouTube желісіне салғаннан кейін оның качествосы міндетті түрде құртылады сапасы сондықтан суреттердің сапасына мән бермеңіздер мен барлығында түсінікті етіп жазуға айтуға тырыстым түсініксіз жерлер болса қайтадан сұраңыздар және каналға тіркеліп лайк like, комментарий дизлайк қалдыруды ұмытпаңыздар